Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге XKZ. Бүгін біздер Counter Strike ойнайтын боламыз. Counter Strike ойнайтын боламыз. Counter Strike. Сіздерге бүгін мен негізінде видео салып қойған болатын. Видео салып қойған болатын. Топ 5 ең маған ұнайтын ютуберлер де видео салып қойған тұғым негізінде мен. Ал бүгінгі видео, мен наушник алған болатын. Наушник жаңағыдай алған болатын. Ол қалай жұмыс істейді, жақсы жұмыс істей ма, соны көргім келді. Достар, сол себептен мен видео шығарып отырмын енді, достар. Железный мына жақтан кет. Так, достар. Достар, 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 кеттік, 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 кеттік. Что-то жоқ. Бір адам қалып қойды. Мына жақта тұр ма екен ол? Жоқ. Қаны? А, ше, ше, тұр міне. Достар, достар, достар. Білдіртпей барайық, білдіртпей. А, көріп қойыпты, ә? Кішкене дауысын жай қояйық бұның. Достар, дауыс қалай естіліп тұр? Бәрі нормально ма? Жіберіңіздер бәрін. Көрейік, қалай жұмыс істейді. Өзім де тексеріп көрдім. Былай жақсы ма, білмеймін. Видео салғаннан кейін көремін деп шештім. Соған енді бір 5 минуттық болады. Әрі кетсе бір 5 минуттық бар. Енді біз бүйтейік, осы катканы аяқтап, андай не бомба нені ойнап көрейік. Осы нені аяқтап бомба ойнаймыз. Яғни террорист боламыз. Контр емес, кәдімгі террорист боламыз. Бір ойыншы қалды, бір ойыншы қалды, бір ойыншы. Қақтасың малғұн, ал железный аяқтау. Жестко, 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 жестко. Жоқ па не? Так. Кірдік онда неға. CSGO-ға ұқсайды, жаман айнымайды. О, бір катка аяқтадық бұл катканы. Енді голованы жүр. Тоқтаңыздар кішкене. Мультимани онлайн. Онлайн ойнауға болады. Егер қалағыңыз келсе, онлайн ойнауға болады. Так, кешірім сұраймын. Так, достар, мен қазір бомбаға қоям. Міне қойдым. Бұрынғы нені ойнаймыз? Міне ойнаймыз. Так, біз террорист боламыз, әрине. Міндетті түрде террорист боламыз. Бомба менде емес, достар, бомба менде емес екен. Кеттік, достар, онда. Достар, кеттік онда. Бомба қоюға барамыз. Біз террористпіз, айтып қояйын, террористпіз. Қалай дауыс естіліп тұр ма? Айтып жіберсеңіз бәрін. Айтып жіберсең, ойбай, еп, не болып кетті мына жаққа? Кет, мен қорғап тұрайын онда. Келе жатыр ғой железный жақтан. Мә, бол, все. Айырып кеттік, айырып. Кеттік, кеттік, кеттік. Бомба кімде? Так, о, бомбаны біреу алып жүр. АК 47 аламын, мен үнемі аламын АК-ны. Енді Құдай қаласа, Құдай қаласа кейінірек нелер видео шығатын болады. Күтіңіздер. Міндетті түрде осы видео жаңа неге орай бір 5 ең көп лайк менде жиналған, ол 7 лайк болсын деп бір не әйтеуір. Осы видео бір 5 лайк болса, келесі бөлім шығады. Железно 5 лайк. 4 лайк, 3 лайк жиналып қалса, ол саналмайды, достар. О, бұл бізде, достар. Знаешь, өзіміз қаяққа баратынын мен білем. Мына бомба тұрады, мына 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 бір жерде. Мына жерде бір нақ тұрған. Көрсеңіздер, сол бомба. Осы енді, достар, менің айтатыным. Енді, достар, біз қазір бомба қоямыз. Дайын болыңыздар, бомба қоятын боламыз. Бомба қоямыз қазір. Бомба қойылды. Бәрі жайылып кетеді. Болды, ше. Осымен видео осы, достар. Ұнаса, лайк басыңыздар. Арнаға тіркеліп, каналға да тіркеліп кеттіңіздер және лайк басыңыздар. Және сау, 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 сәлеметте болыңыздар.